Ассаламу алейкум. Хабар арнасы эфирінде бетпе-бет бағдарламасы. Бүгінгі біздің бетпе-бет бағдарламасының қонағы Қазақстан Республикасының ақпарат және коммуникация министрлігінің ақпарат комитетінің төрағасы Ержан Болатханұлы Никежанов. Ержан Болатханұлы, студиямызға қош келдіңіз. Сіздер басқарып отқан министрліктің тапсырысымен өткізілетін үлкен шараның бірі, бұл былай айтқанда орталық азиялық ең ірі медиа оқиғаның біреуі болып табылатын Астана Медиа Уик 2018. Жалпы бұл шара бүгін өз мәресіне жетті. Биылғы екінші рет өткізілген медиа апталық өзінің немен ерекшелендір? Жалпы өзіңіз айтып кеткендей, бұл еліміздегі жалпы Орта Азиядағы ең үлкен медиа саласындағы шараның бірі болып табылады. Осы үш күннің ішінде біз бұқаралық ақпараттық құралдарға, жалпы қоғамға қатысты біраз мәселелерді талқыладық. Бұл жерде бізде көрме де өтті, сонымен қатар біз өңірлік, аймақтық бұқаралық ақпараттық құралдарға да көңіл бөлдік. Барлықтары жиналып, өзара ой бөлісті, сонымен қатар мемлекеттік секторда тыс қалып жатқан жоқ. Біз бұл жерде мемлекеттік қызметкерлермен, дәлірек айтсақ, баспасөз қызметінің өкілдерімен жұмыс істедік, арнайы тренингтер өткіздік. Сонымен қатар техникалық жалпы телевизияда болсын, немесе интернетте болсын, осы саланың техникамен қамтамасыз ететін компаниялармен де келіссөздер жүргізілді. Олар өздерінің мүмкіндіктерін көрсетті. Осы шара менің өз ойымша біраз бұқаралық ақпараттық өкілдерінің көңілінен шықты деген ойдамын. Сонымен қатар ол тек қана Қазақстан көлемімен шектелген жоқ, сонымен алыс және жақын шетелден қонақтар келді, телекомпаниялардың басшылары, мысалға айтсақ, Түркиядан келді, көршілес Өзбекстан, Ресей, тағы да басқа елдерден қонақтар келіп, біздің бұқаралық ақпараттық құралдардың мүмкіндіктерімен танысты, кейбір заңнамаға сәйкес мәселелерді өздері ой түйіндеді. Жалпы осы апталықта қандай мәселелер талқыланды? Себебі қазір енді бүкіл ақпарат құралдары дүние жүзінде өздерінің өзгерістерін көрсетіп жатыр. Жалпы айтамыз ғой, жаңағы батыс мемлекеті болсын, Азия мемлекеттің, бірақ енді осы біздің өзіміздің отандық медиа салаға дамытуға қандай бір септігін береді? Жалпы осы үш күн көлемінде салалық мәселелер қарастырылды. Яғни бір мәселе артық немесе кемдеуге келмес, заңнама жағы. Ол үлкен мәселе. Біз жақында өзіміз бұқаралық ақпараттық құралдарға қатысты заң қабылдадық. Оған өзіңіз де куәсіз. Осы заң бойынша түсіндірулер жүрді. Жалпы телевизияға қатысты, интернет жүйесіне қатысты заңдардың қалай жасалатыны және олардың жаңалықтары не екенін соны қарастырдық. Бұдан бөлек өңірлік бұқаралық ақпараттық құралдарға көңіл бөлдік. Бүкіл республика көлемінен жинап, барлығын осы жерде бас қостық, олар өздерінің ойларымен, жаңалықтарымен бөлісті, тіпті республикалық каналдарға өздерінің өнімдерін көрсетті. Сонымен қатар бұл жерде коммерциялық жағы да бар. Яғни тек қана бұл бас қосу немесе пікір алмасу емес, бұл алаңда бізде бұқаралық ақпараттық құралдар өзара келісімге келеді. Яғни түрлі сериалдар болсын, бағдарламалар болсын, соларды қарастырып, өзіне ұнайдау деген, немесе өздерінің көрерменнің ойынан шығадау деген бағдарламаларды сатып ала алады. Сонымен қатар, жаңа алдында айтып кеттім, техникалық жағынан, яғни ең озық техникаларды да бұл жерде қарап, өздеріне сәйкесінше сатып ала алады, келісімге келе алады. Жалпы осы шетелден келген қонақтар туралы жаңа айтып кеттіңіз. Сол келген қонақтардан біз қандай тәжірибе алдық? Шетелдік қонақтар өздерінің заңнамалары бойынша ой бөлісті. Одан кейін жалпы технологиялар жағын біздің телеарналарға көрсетті. Бірақ та олардың тағы бір келген мақсаты өздеріне де біраз осы Қазақстанның медиа нарығы жөнінде ақпарат алу. Мысалы, өткен жылы өткен медиа уик апталығы бойынша бірқатар контрактарға қол жетілді. Ол жақсы дүние, өйткені мысалы қазір мен отырған осы хабар телеарнасы да өзінің өнімін Ресейге сата алды. Яғни бұл тек қана
шетелден ғана тәлім тәрбие алу емес, сонымен қатар өзіміздің өнімізбен, біздің жаңалықтармен бөлісу болып табылады бұл кездесу. Енді біздің өзіміздің де өнімдерімізде бұл айтқанда бәсекеге қабілетті деңгейінде бүгін жалпы мемлекет деңгейінде жүргізіп жатқаны мәлім, солай ғой? Осы медиа апталықтың негізінде Қазақпарат бірқатар компаниялармен өзара келісімге келді. Сонымен қатар Қазақстан ұлттық арнасы болсын, басқа да арналар халықаралық келісімдерге келді. Сонымен қатар айта кететін бір мәселе бұл продакшн компаниялар жөнінде. Яғни продакшн компаниялар, 50-ге тарта продакшн компаниялар өздерінің өнімдерін тікелей осы телевизиялық басшылыққа көрсете алды. Бұл жерде мысалы айта кету керек, 60-ға тарта топ-менеджерлер каналдың өнімдерді көрді, бағдарлады, тікелей сөйлесті, өз өнімдерін көрсетті. Бұл үлкен мүмкіндік деп білемін мен медиа нарыққа Қазақстанның. Бір жағынан осы Media Week арқылы аймақтық бұқаралық ақпарат құралдар және өзіміздің мына айтқанда орталық деңгейдегі бұқаралық ақпарат құралдарының телерадио компанияларының бірімен бірі өздерінің жаңа тәжірибелерімен алмасу, жаңа инновациялық бағытта. Жалпы инновациялық бағытта мына біздің бүгінгі таңдағы телебағдарламаларымыздың осы деңгейлігі аймақтық пен жалпы республикалық деңгейліктің айырмашылықтары бар ма? Айырмашылықтар республика бойынша, өңір бойынша ол болады, ол заңды процесс. Ол өйткені қаржылық жағына, одан кейін техникалық жарақтануына байланысты. Бірақ та бұл жерде екі жақтың да өзіне сіңіретін тәжірибесі және қызығушылықтары болады. Яғни кез келген республикалық телеарна осы біздің бүкіл еліміздегі өңірлік телеарналармен тікелей контрактқа отыра алады, немесе өзінің бір бағдарламаларын бере алады. Егер жай сөзбен айтқанда көрермен оқырманын осы өзара келісімі арқылы кеңейте алады. Тағы айта кету керек, ең қызықты мәселелердің бірі ол қазіргі біздің өмірімізге байланысты сандық технологиялар деп жатырмыз ғой. Осы сандық технологияларда осы форумда қарастырылды. Арнайы оған біз көңіл бөлдік, осы цифрлық түрлендіру бойынша ойларымызбен алмастық, кейбір ойларды бізде түйіндеп отырмыз. Біздің енді жаңа сіз айтып отқандай техникалық мәселелеріне, инновациялық бағыттардағы жалпы телевидение саласындағы үлкен белестерге жетіп отқанымыз осы Астана Week көрмесі арқылы көріп отырмыз. Бірақ дегенмен де осы журналистердің былай айтқанда қабілетін дамыту мәселесі, жалпы деңгейлі қандай, жаңа айтып отырсыз, аймақтан көптеген бұқаралық ақпарат құралдары келіп отыр. Соларға арналған жаңа медиа толк деген сияқты арнайы тренингтер өткізілді. Спикерлер бұл жерде қалай таңдалды? Жалпы айта кету керек, өңірлік ақпараттық құралдардың өкілдері, өңірлік ақпараттық құралдарда жұмыс істейтін журналистер ол республикалық ақпараттық құралдардың болашақ кадрлары деуге болады. Өйткені өңірден орталыққа келу бар, яғни өңірде шыңдалған журналист ол орталыққа келіп ары қарай өз жұмысын еліміздің беделді ілгері басқан каналдарында жұмыс істей алады. Бұл бір мәселе. Екіншісі, жалпы медиа ток қалай таңдалды сөйлейтін спикерлер. Біз осы журналистік ортаны, ортамен бас қостық, олардың ойларын тыңдадық. Сөйтіп олардың қалаулары бойынша қызықты-қызықты блогерлар, тележүргізушілер, осы республикалық деңгейде жұмыс істейтін сол кісілерді шақырдық. Яғни біз аудиторияның ойына үлкен көңіл бөлдік. Енді бұл алаңда қандай мәселелер сөз болды енді? Әр сала бойынша мағыналы сөздер болды. Мысалға айта кетсек, қазір жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, кадр мәселелері, өңірдегі кадр мәселелері. Біз тек қана журналистерді емес, сонымен қатар осы болашақ журналистерді дайындайтын жоғарғы оқу орындарының журналистика факультетінің оқытушыларын, кафедра басшыларын шақырттық. Яғни тек теория мен тәжірибені ортаға салдық. Қызу пікірталастар да болды. Бұл негізі бұл кездесулердің мәні де сәні де қызу пікірталастар және сол пікірталастардың негізінде туындайтын бір шешуге келетін түйінді мәселелер. Жалпы енді телевидение саласы болсын, коммуникация саласы болсын, жалпы сіздердің
жұмысты атқарып атқан министрліктің де жоспары қандай болады жалпы осы медиа форумнан кейін? Біз жалпы медиа форумға қатысты айтып кететін болсақ, медиа форумның басты мақсаттарының бірі ол журналистерге алаң беру. Яғни олар өздерінің жаңалықтарымен бөлісе алу керек, кемшіліктер болса кемшіліктерін айту керек, артықшылықтары болса өзара тәжірибе алмасу керек. Бұл біз осындай мақсат қойған болатын. Сонымен қатар, мысалы, былтырғы өтіп кеткен форумның негізінде айтатын болсақ, министрлік тарапынан жалпы өңірлік бұқаралық ақпараттық құралдарға өздері соны қалап ұсынған болатын қосымша контент. Яғни біз білеміз, контент мәселесі ол көрерменді ұстау үшін ең басты мәселенің бірі. Сондықтан да біз министрлік тарапынан арнайы келісімге келдік. Үлкен-үлкен республикалық телеарналар өздерінің шығарған сериалдары болсын, бағдарламалары болсын, өңірлік, аймақтық, бұқаралық ақпараттық құралдарға тегін беріп отырады. Яғни сол арқылы ол тек қана республикалық емес, сонымен қатар еліміздің өңірдегі бұқаралық ақпараттық құралдары дамиды. Бұл бір. Екіншісінен, өндіріп жатқан өнімдер өзінің көрермен тауып жатыр. Дұрыс. Енді біз білеміз, осы өңірлік бұқаралық ақпарат құралдарын былай айтқанда дамыту мақсатында, жалпы олардың былай айтқандағы жұмыстарын ары қарай деңгейін жоғарылату үшін арнайы альянс құрылған болатын. Жалпы осы альянстың бүгінгі таңдағы жетістіктері бар ма екен? Бұл альянстың жетістігі, жаңа мен айтып кеткен, біз орталықтан берілетін, орталық телеарналардан берілетін материалдар осы аймақтық альянс арқылы беріледі. Яғни олар бүкіл аймақтағы бұқаралық ақпараттық құралдармен жұмыс істеп, олардан ақпарат алады. Мысалы, қандай контент керек? Біреуге мәдени контент, біреуге сериал керек, біреуге бағдарламалар, немесе орыс тілді болсын, қазақ тілді болсын. Сол тілдер, сол өңірлік бұқаралық ақпараттық құралдардың ұстанымдарын олар бізге жеткізеді. Сол арқылы біз өзіміздің көмегімізді беруге, септігімізді беруге тырысамыз. Сонымен қатар ол тек қана контентке байланысты мәселе емес, ол заң бойынша да, мысалы, кейбір заңнамалар мәселелері бойынша да түсіндіру мәселелерімен де олар айналысады. Қазіргі таңда қай бағыттағы контент сұранысқа ие? Әр каналдың, әр баспасөздің өз оқырманы және өз көрермені бар. Яғни біз сол сұранысты қанағаттандыруымыз қажет. Кейбір жағдайларда, мысалы, спорттық контент қажет. Кейбір оқырман, тыңдармандар, олар жаңағы көбірек мәдени контентті көргісі келеді. Біз осының барлығын ескере отырып, әр оқырманның, тыңдарманның, көрерменнің сұранысына байланысты контент дайындап, осы мәселені уақыт талабына сай, шешуге жалпы талпынамыз. Елімізде бұдан да басқа да медиа форумдар өткізіліп тұрады. Соның ішінде, мысалы, Евразиялық медиа форум. Бұлар бір-бірін қайталамай ма? Әр форумның өз ерекшелігі бар. Өйткені әр форумда өзіне тән сол форум өткізіліп жатқан уақытқа сәйкес өзекті мәселелер талқыланады. Яғни бұл жерде ешқандай қайталау жоқ. Әр форум өзінің тақырыбымен, өзінің мазмұнымен қызықты. Қызықты мақсаттары да бар өздерінің. Бір-бірін толықтырып отырады десе де болады. Енді менің ойымша, жалпы осы Астана Media Week форумы, жаңа айтып отырсыз, телекоммуникацияның бір жақсы-жақсы белестерін көрсете білді. Ендігі таңдағы келесі жылғы тағы да жоспарларыңыз бар министрліктердің. Жалпы осы медиа форумды қорытындылай біле, келесі жылғы жоспар осы медиа форумына сіздер жылдың басында талқылап қоясыздар ма осы неге байланысты? Медиа форумға дайындық ол жыл бойы өтеді ғой. Яғни өзекті мәселелер жыл бойы бар. Өзекті жаңалықтар болсын, техникалық жағындағы мәселелер болсын. Дегенмен форумның алдында, мысалы, 1-2 ай бұрын, 2-3 ай бұрын туындайтын жаңалықтар да болып отырады. Біз осының барлығын ескереміз. Яғни форум бітісімен келесі форумға дайындық басталады. Осы форумның қорытындыларын біз ой елегінен өткіземіз. Соған сәйкес келесі форумға дайындаламыз. Өзіміздің
шешуге тиісті мәселелерімізді келесі форумға тақырып ретінде қойып, немесе бір салалық мәселелерді сол кезде талқылайтын боламыз. Былтыр да осы форум өткізілді. Осы форумның нәтижелерінің бір қорытындылары шешілген мәселелер бар ма жалпы осы нәтижесіне жеткен, бір мақсатына жеткен? Мысалы, былтыр форумның негізінде телекомпаниялардың арасында, продакшн студиялар дейміз, солардың арасында 31-ге тарта келісімге қол қойды. Соның негізінде контент алмасып жатырмыз қазір. Соның негізінде тәжірибе алмасып жатыр каналдар. Яғни бұл өзінің діттеген мақсаттарына жетті деген сөз. Мысалы, кейбір мәселелерді біз білім жағынан болсын, университеттер өз тәжірибесіне алып жатыр. Осы жерде болған кафедра басшылары, басқалары, оқытушылар жалпы өздерінің бағдарламаларына журналистерді жаңаша оқыту тәжірибесіне енгізіп жатыр. Журналистика саласында істейтін азамат медиа ойыққа қатысып мүмкіндіктер ала ма қандай да? Мүмкіндіктер бар. Жастар кеңінен қатысуда бұл медиа форумға. Бұл тек қана студенттер емес, сонымен қатар, мысалы, университет бітіріп кеткен 23-30 аралығындағы 21 жастағы продакшнда жұмыс істейтін біздің жас өскелең ұрпақ. Олар өздерінің фильмдерін көрсетті, өздерінің мүмкіндіктерін көрсетті. Жаңа сіз айтып кеткендей, біз журналистика факультетінің студенттерін де шақырдық. Олар өздері теледидардан немесе интернет желісінен көріп жүрген журналистиканың майталмандарымен тікелей ой бөлісті. Кейбір кездерде пікірталас та жүргізді. Бұл жетістік деп ойлаймын. Қазір үлкен деңгейде, аймақтық деңгейде осы айтқанда идеологиялық саладағы үлкен бір маңызы бар ретіндегі біздің мемлекет тарапында жүргізіліп жатқан рухани жаңғыру бағдарламасы. Осы рухани жаңғыру бағдарламасында жалпы осы сіздердің министрліктеріңіз қандай жұмыстар атқарып жатыр осы медиа саласында? Медиа саласында бірқатар жұмыстар атқарылды. Жалпы рухани жаңғыру дегеніміз, өзіңіз жақсы білесіз, ол біздің мәдениетіміз, еліміздің тілі. Осы мәселелерді насихаттауда біз бұқаралық ақпараттық құралдармен министрлік тарапынан біраз жұмыстар атқардық. Арнайы теледидарларда, интернет сайттарда айдарлар ашылды. Ол сонымен қатар киелі және еліміздің белгілі жерлерге бірқатар экспедициялар ұйымдастырылды. Соны біз теледидардан көрсеттік, интернет желісінен де көрсеттік. Сонымен қатар рухани жаңғыруда біз бірқатар еліміздегі жергілікті белгілі қасиетті жерлерді де көрсеткен болатынбыз. Яғни рухани жаңғыру бағдарламасының негізінде біз ақпараттық жалпы талдау жүргізген кезде бұл үлкен бір серпіліс алып келді. Яғни сонау жаңа Алтайдан Каспийге дейінгі жерді алып жатқан біздің еліміз осы бағдарлама ретінде бір-бірінің әр аймақ өзінің келісті көркем жерлерін, маңызды киелі жерлерін көрсете алды. Оны мысалы шығыстағы халық Маңғыстаудың киелі жерлерін көре алды. Маңғыстаудағы халық солтүстіктің киелі жерлерін көре алды. Сол арқылы біз ұлтты ұйыстырып жалпы бірлікке шақырып отырмыз деген ойдамын. Енді әрине жаңа сіз айтып кеттіңіз, рухани жаңғыру басы бұл үлкен көлемдегі бағдарлама. Бұл бағдарлама арқылы жаңағы өзі бір идеологиялық маңызы бар. Жалпы жаңағы жұртшылыққа, халқымызға осы телевидение арқылы, жалпы ақпараттық құралдар арқылы жаңғыртып көрсетіп, жаңағы пікір алмасып немесе ой бөлісу дейді ғой. Осы бағытта мен тағы бір айтатын бір сұрағым сізге. Осы жекеменшік телеарналарымыз осы рухани жаңғыру бағдарламаға сәйкес өздерінде жоспарларын сіздер арқылы талап алып отыр ма? Талап. Негізі осы жекеменшік деп айтып кеттіңіз. Жекеменшік телеарналардың иелері де біз ұмытпауымыз керек, бұл еліміздің азаматтары ғой. Еліміздің осы саналы мен деген азаматтары. Олардың өздерінің талпынысы бар. Яғни өңірлік жекеменшік телеарналар өздерінің рухани байлығын көрсеткісі келеді.
әр аймақ. Сонымен қатар, бүкіл республика деңгейінде де олар осы жұмысты атқарып жатыр. Сонымен қатар, біз мемлекеттік ақпараттық тапсырыс негізінде бірнеше айдар аштық, бірнеше тақырып бойынша, сала-сала бойынша бұл жұмыс жүргізіліп жатыр. Оған тек қана мемлекеттік емес, сонымен қатар жекеменшік компанияларда ол телеарналар болсын, баспасөз болсын, интернет болсын, барлығы қатысып, осы жұмысты бірлесіп атқарып жатырмыз. Енді жаңа Астана медиа форум туралы жақсы ақпарат айтып бердіңіз. Енді осы үш күндік шарадан түйген ойыңыз қандай, өзіңіздің ойыңыз? Алдағы уақытта қандай жұмыстар атқарылады? Түйген ойым, бізде Қазақстанда бұқаралық ақпарат құралдар өз деңгейінде дамыған. Өзіндік ерекшеліктер бар, өзіндік жаңалықтар бар. Негізгі қол жеткізген мәселелер ол осы бұқаралық ақпаратты құралдардың контентін дамыту. Яғни контентін байыту, оны көрерменге қызықты қылып беру. Сонымен қатар заңнамалық жағынан да алдында айтып кеттім, ақпараттандыру. Яғни осы бұқаралық ақпаратты құралдарға қатысты бүкіл заңдардың бүк шігіне дейін біз осы форумның негізінде талдай алдық. Бірқатар журналистерге, біраз журналистерге, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне, басшыларына, менеджерлеріне жеткізе алдық деген ойдамын. Келесі жылы Астана Медиа Уик форумының тақырыбы ол уақыт талабына сәйкес қойылатын болады. Яғни біз қазіргі жыл сайын зерттеп, көрген мәселелердің бәрін қарастырып, ой елегінен өткізіп, ақылдасып журналистермен, қоғам қайраткерлерімен, жалпы елмен ақылдасып, салалық тақырыптар қоямыз. Қызықты болады деген ойдамын, өйткені әрқашанда біздің ел жаңалықтарға бай, өзіңізде білесіздер. Жылда цифрлық технологияларға байланысты, контентке байланысты көптеген жаңалықтар келіп отырады. Соны біз ендігі жылы талдаймыз деген ойдамын. Құрметті Ержан Болатханұлы, студиямызға келгеніңізге көп-көп рахмет. Сонымен бетпе-бет бағдарламасының уақыты осымен тамам. Келесі кездескенше, сау саламатта болайық.